Қызылордада шетінеп кеткен шақалақтарды ауыстырып жіберген мәйітхана қызметкерлеріне сот үкімі шықты. Ісіне салғырт қараған мекеме мамандары сәбиінен айырылған отбасына моральдық өтемақы төлеуге міндеттелді. Келеңсіз оқиға былтыр болған. Қала тұрғын ауруханада қайтыс болған 4 айлық қызының денесін алып кетуге мәйітханаға барған. Ал қызметкерлер сәбидің денесін сол күні шетінеп кеткен нәрестемен алмастырып алған. Осы сәтте басқа жанұя 4 айлық сәбиді жер қойнына тапсырып үлгерген екен. Бауыр еті баласынан айырылып қайғыдан қан жұтқан ана сотқа шағымдануға мәжбүр болыпты. Сотта мәйітхана қызметкерлерінің немқұрайлығы дәлелденген. Мекеме басшысы жұмысынан қуылса, жауапты маманға тәртіптік жаза тағайындалды. Осы орын алған оқиғаның салдарынан талап қоюшыға келтірілген моральдық психологиялық азаптың күйзеліске ұшырауының орын алу салдарынан сот облыстық патология анатомиялық бюросынан талап қоюшының пайдасына 1 миллион теңге моральдық шығын өндіріп талабын ішінара қанағаттандырылған. Бүгінгі күні сот шешімі заңды күшінде.